Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Кеңес Одағының батыры Манчук Мамедов атындағы Ақтөбе жоғары медициналық колледжінің информатика пәнінің оқытушысы Садыкова Гүлнар Серікова. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы мобильді қосымшалар. Ұялы телефондар қазіргі заманда маңызды рөл атқарады. Іс жүзінде әр адамның ұялы телефоны бар. Ол бойынша адамдар қоңырау шал, бейне көреді, музыка тыңдайды, суретке түсіреді, ойнайды. Ұялы телефон біздің өмірімізде өте маңызды. Ұялы телефонның көмегімен қарапайым аспаздық рецептерді оқудан бастап, ірі көлемде мәміле жасауға дейін болады. Адамдар отбасымен емес, достарымен емес, жұмыста емес телефонмен көп уақыт өткізеді. Тіпті сіз ұйықтаған кезде ол жұмыс істейді. Келесі пайдалану үшін қандай да бір ақпаратты жүктеп алады. Телефонның күнделікті өмірде алатын маңызы көп. Ең көп таралған платформалар Android бюджеттік және ең көп таралған. iOS арзан емес, пайдалану өте оңай. Windows Mobile, Windows негізіндегі телефондар көп жақты, көп деген функциялары жетерлік. Мобильді интернеттің танымалдығы әлемде қарқынды өсуде. Егер 2012 жылы пайдаланушы мобильді интернетте өткізген уақыттан орташа есебі күніне 74,4 минут құраса, 2014 жылдың 2-ші 90-да бұл көрсеткіш күніне 108,6 минутқа жетті. Яғни, статистика жобасының деректері бойынша 1,5 есе өсті. Мобильді деректерді берудің белсенді абоненттік базасы түрлі дәстүрлі дербес компьютерге қарағанда анағұрлым жылдам өсуде. Әлемде мобильді интернетті пайдалану 2011 мен 2014 жылдар арасында 36%-ке өсті. Ал интернет желісін десктоптан пайдалану сол уақыт кезеңінде Comscore директор бойынша 10%-ке өсті. 2013 жылы Apple компаниясы Worldwide Developer Conference кезінде App Store-да 1 миллион қосымшалардың жарияланған, оларды пайдаланушылар 50 миллиард рет жүктеген хабарлады. Біз қосымшалардың барлық санаттарында айқын өсуді көреміз. Мобильді нарық зерттеушілер үшін маркетингтік коммуникация құралдарынан мобильді қосымшалар медиа тарату арналарына айналатыны анық. Қазіргі уақытта көптеген клиенттер үшін қосымшаларды әзірлеу түрлі сервистердің iPhone, iPad үшін атқарар рөлі зор. Олардың көмегімен қандай да бір қызметтерді пайдалану ерекше күш жігер мен уақыт жұмсамай сатып алу мүмкіндігін алуға болады. Мысалы, төлем карталарына қызмет көрсететін банк танымал болса да, ол қазіргі уақытта мобильді қосымшаны қаруландыруға алған адамға айтарлықтай ұтылады. Осыған байланысты, смартфонға арналған қосымшалардың құндылығы мен маңыздылығын түсінетін компаниялар саны біртіндеп өсуде. Егер осы мәселені елемесе, компания ықтималдықтың жоғары үлесі мен әлеуетті клиенттердің көп санын жоғалтады. Клиенттік қосымшаны әзірлеу қызметі бүгінде ірі және шағын көптеген компанияларды ұсынуда. Айта кетерлігі, үлкен ұйымдардың өзгешілігі азырақ қарап, әзірлеуші мамандармен тікелей қарым-қатынас жасай аласыз. Бұл дегеніміз не? Сіздің кәсіп орындарыңыздың негізгі мақсаттары мен міндеттеріне сәйкес келетін ең оңтайлы бағдарламалық өнім. Ынтымақтастыққа жасалады. Қазіргі заманғы ұялы телефон иелерінен көпшілігі күнделікті өмірде, жолда да, үйде де бос уақыттарында адамдармен қарым-қатынас, ойын, жаңа ойын сауық ақпараттарын алу үшін өз істерімен қатар қосымшаларды қолданады. Кез келген мобильді қосымша бұл тұрақты клиенттерге берілетін визитка және ол пайдаланушының үш міндеттерінің бірінші шешуі тиіс. Бірінші, қызықты уақыт өткізу. Екінші, басқа тәсілдердің болмауына байланысты интернетке қол жеткізуді жүзеге асыру. Үшінші, қажетті ақпаратты қысқа уақыт аралығында алу мүмкіндігі. Мобильдік қосымшалар бірнеше санаттар бойынша бөлінеді. Ол қандай мақсатты аудитория үшін әзірленуде, қандай мақсаттарды көздеуде, қалай іске асырылатын негізге ала отырып жүзеге асырылған. Мобильді қосымшалардың әрбір санаты өзінің техникалық сипаттамалары мен іске асу ерекшеліктеріне тән.
Төменде мобилді қосымшалардың негізгі санаттары көрсетілген. Бұл тек олардың ең көп таралған 300-де айтарлықтай көп саны. Ал жаңа идеялар әзірлеуші күн сайын іске асыруда жалғастыруда. Ойын сауық бұл санатқа көбінесе ойындар жатады. Атқыш, жарыс, бас қатырғыштарды шешу және кемелерге ұшу, әлеуметтік желі бетіне нәтижелерді көрсету және ойын элементтерін брендтеу. Киноға, театрға, көрмеге, билеттерге тапсырыс беру, сатып алудың қарапайым және жылдам тәсілі пікірлер мен бағалау және тиісінше сатуды арттырады. Балаларға арналған қосымшалар баланың қызығушылығын тудыруы мүмкін. Ойындар, кітаптар, мультфильмдер, музыкалар, есептер, басқа тұрғыш және басқа да ойын сауық. Саяхат. Қонақ үйге тапсырыс беруге ғана емес, сонымен қатар машинаны жалға алу, қонақ үйдегі нөмірге және ұшаққа билеттерге тапсырыс беру. Туристік гидтер. Мейрамхана, дүкен немесе жанармай құюды табуға көмектеседі. Көрікті орындар туралы қызықты фактілер айтып, ыңғайлы маршрут салады. Бизнес, қаржы ұйымдары мен банктерге арналған қосымшалар бірқатар кәсіби функцияларды қамтиды. Валюталардың арақатынасы, индекстері, сауда индекстері және басқалар, жылжымайтын мүлік саудасы, қосымшаларды сату немесе жалға беру нысандары бар карталар мен олардың әрқайсы туралы толық ақпарат бар. Онлайн сату, аукциондар, төменгі бағада сату, кез келген заттарды ұжымдық сатып алу, бижутериядан автокөліктерге дейін. Қала үшін қосымшалар мегаполисте бағдарлауға қажетті нысанды табуға және тағы басқа көмектеседі. Жұмыс іздеу, түйіндемені орналастыру, бос жұмыс орындарын қарау, өтінімдер жіберу және хабарлама алу әдетте мұндай қосымшалар сайтқа байланысты жұмыс істейді. Әлеуметтік қосымшалар әлеуметтік желілер жылдам қарым-қатынас жасау үшін және ақпарат алмасу жаңалықтар мен хабарламаларды қарау үшін ыңғайлы. Азық-түлік, тамаққа тапсырыс беру және жеткізу, жылдам және ыңғайлы қосымшалар тағамға тапсырыс беруге, баға қоюға және пікірлер қалдыруға мүмкіндік береді. Мекеменің геолокациясын анықтау бағдарлама сізге қажетті мейрамханаға оңай әкеледі. Рецептер, тағамдардың қадамдық фото және бейне құрылымдары бар қосымшалар өздерінің аспаздық шедеврлерінің суреттерін жариялау, түсініктемелер қалдыру және конкурстарға қатысу мүмкіндігі. Спорт, спорттық жаңалықтар, жаңалықтар статистика, сарапшылардың пікірі, жанкүйерлермен және достармен қарым-қатынас, билеттерді сатып алу, кез келген іс-шараға онлайн режимде сатып алу. Ойындар, сүйікті футбол командасының ойыншысы болу, жарыстарға қатысу, мұның барлығы ойын қосымшаларына қол жетімді. Білім, балаларды оқыту, ойын түрінде кез келген пәндер мен дағдыларға үйрету, жаңалықтар, газеттер, журналдар және басқа да бұқаралық ақпарат құралдары. Мұндай қосымшалар ыңғайлы және басылым аудиториясы мен едәуір кеңейтеді. Жаңалықтар және пікірлер әлеуметтік желілерге таратылуы немесе бір ағынға жинақталуы мүмкін. Қорытында мобильді қосымшалар іс жүзінде барлық тұрмыстық салаларды қамтиды. Жұмыстан бос уақытқа дейінгі және тіпті жеке өмірге дейін осылайша әлеуметті пайдаланушы өзінің әдеттегі күнін мобильді қосымшаларсыз елестетпейді.